Хей, сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрлан Қалам. Бүгін біз, достар, тағы да интернеттен неше түрлі шайған видеолар көретін боламыз. Так что, достар, дайындалыңыздар, шайларыңызды алып келіңіздер, астарыңыз дәмді болсын. Видеоға лайк бассаңыз, сардан разыламыз. Ал біз, достар, видеомызға кеттік. Ал, көрейік ал. Но не, мысық па? Вау, мысық айналып кетті. Но не. Не болды, түсінбедім. Вау, мен аюды ойлап қалдым ғой, оны ит емес. Damn, boy, he's thick. Boy, that's a thick. Кім аю деп ойлап қалды? Лайк басамыз. Басында мен аю деп ойлап қалдым. Так, ну не? О, қандай кайф алып жатыр да мынау. Мә, құлап түсті ғой кайф. Дым болмаған да сияқты кетіп жатыр ғой, қараңыздар, қараңыздар, достар. Жоқ, барлығы солай болу керек деп. О, мына мысықтарды қараңыздар. О, Майнкрафттың музыкасы. Мә, қатып қалды анау кәдімгідей. Так, көреміз. Бұл құлайды қазір, конкретно құлайды қазір, явно уверен. Мә, құлады. Көрсетпей қалды да, бірақ дұрыс. Жақсы. О, мына не, Skyrim ба? I'm an untrained meteorologist reporting on the snow. I mean, it's in the streets. Мә, құлады. Қарды зығанақ біткен ғой. Мына итті қараңдаршы, қандай керемет та. Ойыншықты тасып келатыр. О, опять біздің мына черепахаларымыз. А, алып кетті тамағын. О, келесі екінші черепаха артынан қуып батыр. Oh my God. О, Nintendo. Че за фигня? Мындай дыбыстар бола ма, не? Уа, тағы да Майнкрафт музыкасы. Мына Майнкрафт музыкасы жиі кездесіп тұрады екен, мен байқадым видеоларда. Қызық екен. What the fuck? Ашып берді ма банкіні? Енот қой мынау. Енот. Так, су не істеп жатыр? Ё-моё. Енот кайф алып жатқан сияқты ғой судан. Так, машина не болған? Ё-моё, анау Rolls Royce қой, кіріп кеткен ба, не істеген? So do you have anything to drink tonight? No, today no, only one beer. Yeah, That's it? yeah. You wanna check my car? No. Yeah, your car seems fine, yeah. Yeah. Дым болмаған сияқты сөйлеп отыр одан. No. За крипер сияқты жарлайын отыр ма? I know what you're doing. No. Секіре ма? Секретка. А, айттым ғой, иә. Ух ты, мынаны көріңіздер. Да, ну, былай жасау мүмкін ба еще? Ух ты, мындай чипсы алатын, достар. Қайдан алуға болады осындай чипсыларды? Мен сатып алатын едім сразу. Stop putting him up Ух ты, there. Панданы қараңыздар. One day he gonna just say fuck it and come down and bust Ё-моё, панда қалай құламайды вообще, түсінбеймін. Андай қалай құламайды? Ағаштың үстінде отырып. Мә, анау дейтін великпен. Оу, жаман кіріп кетті. Так, маймыл маймыл. Осындай адамдар түсінбеймін мен, телевизор сындыратын жынданғаннан. Хотя өзім де тоже Cuphead ойнағанда жынданам жаман, бірақ іше сындырған жоқпын әйтеуір. Бір жақсысы. Жақсы. Қызық екен бұл кәдімгі. Так, пистолет. Ата ма екен ол? Так. Так, құлайды қазір. О, жаман құлады. Су. Суды ішіп жатыр. Көп су ішпей, ішкісі келмей, іше алмайтын шығар ол. Кішкентай ғой өзі. Вау. Иә, достар, мен жаңа машинаның түрі дейсің да? Базар жоқ. Қалай жасады оны? Бетінен соға ма? Ема. Не вывозишь, что ли, да? Мә. Не болды? Мә. Ебать! Гитарамен басын кіргізіп жүрді ма? О, ит, Майнкрафт. Давай. Time his bitch ass wanna listen. Why the hell you look so damn happy? This what you want? Қазір тістейді оны. Dude. Ready? Мә! Ё-моё, жаман құлады ғой артқа. О, мына сүйкімді күшіктерді қараңыздар. Керемет. Так. Oh my God. Так. Тамақ жоқтым. Ух ты. Базар жоқ. La farola. La farola. Ё-моё. La farola. Е, мә, жаман кіріп кетті ғой. Мынау не, Ариана Гранде ма? Ё-моё. Е, дым болған жоқ әйтеуір, ең бастысы. Ух ты, айтты қараңыздар. О, базар жоқ. Күшті сәт тауыпты сөз беруге. Так. У, базар жоқ. Мә, анау мен ғой, достар. Воскресеньеда. Ё-моё. Breakfast not ready. Bah, Ahmed, bah. Мә, өзі кетіп жатыр ма? Kayak nih, bah. Что за фигня? Ух ты! Мә, анау мас па, не мынау? Басы айналып жүрген сияқты ғой мынау, кәдімгідей аяқ киім кие алмай. Yeah! Он смог дейсің да? Ой, не болды, түсінбедім. Бұлай болмайды ғой. Все, біткен сияқты ғой видео, достар. Иә, бітті. Короче, егер ұнаса, айтқанымдай лайк басамыз видеоға. Оригинал ссылка описаниеда. Көріп кетіңіздер. Қайырлы түн дейді бізге. Ну, давайте, достар, онда. Қайырлы түн сіздерге де. Егер де сіздер түнде қарап отырсаңыздар. В общем, достар, сіздермен бірге Нұрлан қаламын. Сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын. Келесі кездескенше және сау болыңыздар.